Күн шуағымен ұлыстың ұлы күні де келіп жетті. Бәріміздің де тілектеріміз қабыл болып, үміттеріміз ақталсын. Халықтың арман тойы, наурыз тойы құтты болсын. Тойла бүгін тауларымен боздалам, тойла бүгін хаттарымен бозбалам. Мереке болып келген бүгін наурызым, береке болсын ешқашанда тозбалам. Праздник Наурыз – один из самых древних праздников в мире. Его история начинается из глубины веков. Некоторые ученые считают, что древние наскальные рисунки, найденные в горах Анракай в 170 километрах северо-запада от Алматы, свидетельствуют о том, что праздник Наурыз появился еще 5000 лет назад. Восходящий истоками к древнеиранским традициям, он был популярен как в Средней Азии, так и в Казахстане. Наурыз не религиозный праздник. Это день весеннего равноденствия, который ассоциируется с приходом тепла. Согласно мировоззрению народов Востока, в это время небесные объекты возвращаются на исходные точки, заканчивается старый год и набирает силу новый. Начинается обновление мироздания. В переводе с персидского Наурuz означает «новый день». Стоит отметить, что в Казахстане Наурuz отмечался не всегда. С 1926 по 1988 год Наурuz не отмечался всенародно, находясь под запретом советской власти. Официально праздник был возрожден 30 лет назад указом президента Казахской ССР Нурсултана Назарбаева от 15 марта 1991 года о народном празднике весны Наурыз Мейрамы, в соответствии с которым 22 марта был объявлен праздничным днем. В 2001 году праздник был объявлен государственным, а с 2009 года он отмечается 3 дня подряд. В феврале 2010 года 64-я сессия Генеральной Ассамблеи ООН объявила 21 марта Международным днем Наурыза. История возрожденного Наурыза – это история нашей независимости, сказал Елбасы Нурсултан Назарбаев в одном из своих выступлений. О своей статье «Взгляд в будущее. Модернизация общественного сознания» отметил, что главное условие модернизации нового поколения – это сохранение и пропаганда своей культуры, своего национального кода. Особое отношение к родной земле, ее культуре, обычаям, традициям – это важнейшая черта патриотизма. Это основа того культурно-генетического кода, который любую нацию делает нацией. Один из обычаев, соответствующих этой инициативе – традиция празднования Наурыза. Множество произведений о его праздновании оставили после себя восточные гении Махмуд Кашгари, Абу Райхан Бируни, Фирдауси, Алишер Наваи, Омар Хайям. Форма празднования с глубокой древности несла в себе принципы любви к природе. В ранние времена казахи отмечали Новый год 3 дня подряд, хотя считалось, что можно праздновать и весь месяц Наурыз. Согласно концепции, утвержденной президентом Республики Казахстан Касым-Жомартом Токаевым, в этом году мы будем праздновать Наурыз Мейрамы с 14 по 23 марта. Содержание весеннего праздника обогатят День приветствий 14 марта, День добрых дел 18 марта, День национальной кухни 21 марта и другие интересные инициативы. А в рамках празднования 30-летия независимости Республики Казахстан дан старт общенациональному проекту «Марафон добрых дел». Забота о своих родных и помощь даже самым далеким родственникам или чужим людям считается у казахов естественным проявлением человечности. Поэтому казахстанцы особенно умеют ценить доброту, доверие и любовь к ближних. Мир добрых человеческих отношений казахский народ ценит превыше всех благ и в горе, и в радости. Казахстан всегда найдет поддержку и не останется один. Жизнь в степи веками приучала к тому, что человек без поддержки и участия окружающих похож на одинокое дерево в пустыне, которое может зачахнуть любой миг, не пустив новой поросли. Именно свойственное казахстанцам отношение к родной земле, ее традициям многоукладности и многоликости помогало вместе пережить тяжелейшие этапы новой истории, делить беды и тяготы
тягот и радости и достижения. Способствуя освоению этих ценностей у молодежи, мы посвящаем сегодня разговор истокам нравственности, заложенным в традиции празднования Науруза казахским народом. Қазақ Наурыз мерекесін ұлыс тойын 3 күннен 9 күнге дейін жалғастырып тойлаған. Наурызды құт мейрамы немесе көктем мерекесі деп атаған. Бастапқы 3 күнді құт басы, ортаңғы 3 күнді құт ортасы, соңғы 3 күнді құт аяғы деп білген. Осы 3-3-тен 9 күнде үйіне қонақ көп келсе, ырысымыз тасиды, бағымыз жанады, адамдар арасындағы бет-беделіміз өседі, тілегіміз қабыл болады деп қуанған. Празднование начиналось с традиционной встречи рассвета, связанного со старинным ритуалом очищения истока родника. После исполнения ритуальных мероприятий глашатай обходили все улицы, дворы и звали всех на праздник. Наурыз күннің бір ерекшелігі бұл күн көрісуден басталады. Ұлыс күнінде сәлемдесудің қалыптасқан дәстүрі бар. Мысалы, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, қайда барса жол болсын. Кейбірі ұлыс бақытты болсын, төрт түлік ақты болсын деуші еді. Кейбірі ұлыс береке берсін, бәле жала жерге кірсін деген екен. Накануне праздника люди приводили в порядок жилье, чистили хозяйственные постройки, подметали двор, подготавливались к посеву, поскольку существовала примета. Если встретить Новый год в чистом доме, семью минуют болезни, неприятности. Кроме этого, старались расплатиться с долгами, помириться с недругами, простить обиды. Считалось, что нужно очистить колодцы, арыки, освободить проходы для воды, источника жизни на земле. А также каждый человек должен был посадить дерево. Старики говорили: срубил дерево, посади 10. При посадке дерева произносились слова: пусть останется в памяти от человека дерево, нежели стадо. При этом молодежь старалась получить благословение от как можно большего числа стариков, что должно было способствовать долголетию и мудрости у их детей. Қыз-келіншектер шелекке айран, сүт құйып алып, қолдарына ожау алып, үйдің босағасын ақпен аптайды. Сүт көп, көмір аз болсын, жауын шашын мол болсын, көк құт көзін ашсын деп Алладан тілек тілейді. Мал мен басын амандығын сұрайды. Олар әдейі ырымен бұлақ көзіне май тамызады. Жана еккен ағашқа ақ бүркейді. Ырымдап ақ шүберек байлайды. Мұны қазақ көк құттың көзін ашу деп атайды. Ночь перед торжеством, в знак пожелания обилия молока, урожая и дождя, все емкости наполняли молоком, айраном, зерном, ключевой водой. Согласно мифологии, с 21 на 22 марта в 3 часа ночи сказочный персонаж Кыдыр в образе старца посещает 40 домов. При этом вносит в дом радость, счастье, согласие, исполняет мечты. Считалось, что он заходит в те дома, жильцы которых встают рано утром. Дети просыпались на Наурыз ни свет ни заря, а девушку и юноши старались ночь перед праздником не спать и беседовали за Дастарханом. В домах было принято оставлять глубокую чашку, наполненную мукой или сахаром. Считалось, что если помыслы хозяев дома чисты, то Кыдыр-ата придет в дом и оставит на муке знак. В мифах Кыдыр — древнее божество мира флоры, под ногами которого, куда бы он ни ступал, все расцветает. В день весеннего равнодействия, если люди принимались за новое дело, говорили: пусть поддержит Кыдыр-ата. В народе повелось, чем щедрее будет отмечен праздник Наурыз, тем благополучнее пройдет год. Поэтому во всех домах старались встретить этот день как можно лучше. Из этих соображений каждая хозяйка стремилась как можно красивее одеть членов своей семьи, украсить интерьер, накрыть богатый Дастархан. В этом проявляется всем известное казахское гостеприимство, когда гостям должно доставаться все самое лучшее. В каждой семье новогодняя трапеза приурочивалась к полудню, до и после которой мулла читал молитвы в честь предков. Все старались быть в добром расположении духа. Обязательно было приготовление ритуальной новогодней похлебки Наурыз-Кожи из 7 сакральных по численности компонентов, олицетворяющих 7 дней недели. О чудодейственности новогодней похлебки существовало поверье: Наурыз-Кожиге тоймаган өмірінде тоймайды. Кто не насытится новогодней похлебкой, тот и в жизни не будет сытым. Наурыз-Кожи употреблялась и для восстановления организма после долгой зимы. Поэтому в состав Наурыз-Кожи добавляют ячневую крупу, которая содержит в себе большое количество гемоглобина. Ұлыстың ұлы күні жасалатын сыйлы ас Наурыз-Кожи қыстан кейін ағзаны қалпына келтіру үшін пайдалы болған екен. Өйткені көже құрамына кіретін дәмдер қасиетті саналады.
сол жеті дәмді атап өтсек. Болашақта ұрпағын судай тасып көбейсін деген ырыммен Наурыз көжеге су қосады. Ағзадағы зат алмасу толығымен судың қатысуымен жүреді. Тамақты сіңіріп қанға нәрлі заттарды жеткізеді. Ас көп болсын деген ырыммен көжеге сүрленген немесе жас ет қосады. Ет ас қорыту бездерінің қызметін жақсартады. Еттің құрамында су, ақуыз, май, дәрумендер, минералды тұздар, экстративті заттар бар. Ежелгі шығыс емшілері сорпаны тағам ретінде жиі пайдаланатын адамдардың қаны бұзылмайды деп санаған. Оның азықтық нәрі көп, асты жеңіл таратып жуындылығын арттырады. Наурыз көжеге дәнді дақылдарда тары, бидай, жүгері, күріш қосылады. Мұнда дәндер секілді ұрпағымыз жайылып, көбейсін деген мағына жатыр. Сондай-ақ дәнді дақылдардағы ақуыз қозғалысты қамтамасыз ететіндіктен бұлшық еттерінің жиырылуы мен жазылуы үшін керек. Өкпеден сіңіріп алған оттегіні денеге таратады. Қазақ ежелден ақты киелі деп қастерлегендіктен Наурыз көжеге сүт немесе айран қосады. Мұның негізінде сүтке үйіп отырайық, іргеміз берік болсын деген мағына жатыр. Сүт дәрумендерге, көмір, су мен майларға, ақуыз бен минералды заттарға, микроэлементтер мен ферменттерге өте бай. Ал құрт қымыздың кейінгі өкпе ауруына екінші ем. Май барлық азықтардың негізгі нәрі, ең негізгі құнары. Майда А, Д, Е дәрумендері бар. Ағзаға 1 грамм май сіңіп тарағанда, ақуыз бен көмірсулар тарап сіңіргендіктен 2 есе артық жылу қуаты бөлініп шығады. Наурыз көжеге дәм беретін соңғы 7-ші тағам ретінде тұз қосылады. Ол тағамның дәмін келтірумен бірге ағзадағы су мөлшерін реттеп, асқазан сөлінде тұз қышқылын түзеді. Помимо Наурыз көже на столе символично должно было быть 7 разных блюд. Например, традиционными национальными блюдами казахов являются После застолья проводились традиционные скачки, массовые национальные игры, в которых принимали участие и старый, и млад. Самыми известными и любимыми в народе были игры Айкуш и Куш и Аудураспак, во время которой джигиты перетягивали друг друга из седла. Праздник Наурыз не обходился без спортивной борьбы, участвовать в которой могли не только юноши, но и девушки. Девушка вызывала джигита на состязание с условием, что если он победит, то приобретет право на ее руку и сердце, а если победит она, то джигит должен повиноваться ей и выполнять любые ее желания. В таких случаях Наурыз превращался в свадебные торжества. Вечером организовывали музыкально-поэтическое состязание «Айтыс», проводимое между девушкой и юношей, что символично олицетворяло борьбу весны с зимой. После заката солнца разжигался костер, вокруг которого устанавливались качели Алтыбакан, где раскачивающие девушки и юноши символизировали идею плодородия. Завершался праздник пением молодых вокруг костра, от которого зажигали факел и приносили для счастья в дом. Таң ата көпшілік биіктеу төбенің басына шығып таңды қарсы алады. Егер кімде-кім ұлыстың күн сәтінде күн шұғыласын маңдайымен тосып қарсы алса, оған Наурыздың құты дариды деген ұғымға сай жаңа күнді қарсы алу салты қалыптасқан. Күлімдеп көрінген күнге иіліп сәлем беріп, құт дарысын деп айнала төңіректе ақ бүркіп мүйілеріне тарасады. Биыл туғаны 175 жыл толып отырған атақты ақынымыз Жамбыл Жабаев қазақ халқының жаңа жыл қарсы алу салтына сүйсіне отырып келесі өлең жолдарымен бата тілектерін арнапты. Жамбыл Жабаев, жаңа жыл. Домбыраны қол алсам, ағылған күймен жыр көрем. Өміріме көз салсам,
жайнаған жарқын нұр көрем. Туған айға қарасам, теңеліп өсіп аласам, жанға жайлы жатары жылжып бір келген жыл көрем. Бақытты халқым, шат елім, жаңа жылдың келгенін шаттықпен қарсы ала біл. Күмістей қардың суынан, суарыған қырынан, көктемде егін салады. Жаңа жыл жылжып келген соң, өндірісте өрлесін. Тебінде өскен көрттілік, туымдай түлеп төлдесін. Жаңа жылда мұңдап, домбыраның пернесін, жамбылда күндей жарқырап, жырым бір құлаш сермесін. Таким образом, можно сказать, что в традиционной культуре народов Казахстана и Средней Азии была разработана целая система новогодних обрядов, связанных с верой в силы природы Матери Земли. Смысл всех обрядов был направлен на обеспечение благополучия, стимулирование изобилия и счастья в новом году. Во многом традиции праздника Наурыз сохранились и до наших дней, трансформировавшись в современную жизнь. В наши дни основной целью праздника Наурыз стало укрепление мира и дружбы на казахстанской земле, сохранение национальной идентичности, популяризация семейных ценностей, формирование бережного отношения к окружающей среде. Для осуществления этой цели перед праздником проводится уборка скверов, парков, улиц и зон отдыха. Возвращается традиция посадки деревьев и цветов. В городах и аулах устанавливают богато убранные юрты. Многие из нас облачаются в национальные костюмы. По-прежнему приготавливаются традиционные блюда казахов Наурыз Кузи. Теперь проводятся театрализованные представления, концерты, благотворительные акции, народно-спортивные игры. Но всегда неизменным остается одно – ощущение Нового года, обновления и высказывания добрых пожеланий. Дәстүрімізді дәріптеп, асыл мұраларымыздың бедерін айшықтауда орын ерекше бұл мерекені қазақ халқы жақсылықтың бастауы деп ұғады. Айта берсе, Наурыздың жөн-жоралғылары өте көп. Осы бір көктемнің шуақты мейрамын тойлай отырып, біз бабалар рухына тағзым етіп, рухани құндылықтарды сақтап қалудамыз. Наурыз бақыттың бастамасы, ұлылықтың ұйытқысы, жаңарудың белгісі, тіршіліктің тынысы, өмірге нұр, көңілге жыр, сезімге гүл сыйлаған, халық қастерлеген ұлыстың ұлы күні. С приходом весны обновляется не только природа, но и все общество. Мир и дружба стали символами Наурыза. У казахов в этом празднике собраны все лучшие традиции гостеприимства, щедростью и уважения к предкам. Атта бүгін таң күліп, бұл мейрамға тән қылық, ұлы күнді тойлайық, бар әлемді таң қыл. Всех желающих подробно познакомиться с культурой, традициями и обычаями казахского народа мы приглашаем в нашу библиотеку, где вы найдете немало интересной литературы по этой теме.